Атқарушы билік отставкаға кеткен жоқ. Алайда жаңа президент жаңа тағайындаулар жасайды. Кадрлық ауыс-түйістің алды басталып та кетті. Алдымен бас шаһардың басшысы ауысты. Бұған дейін Батыс Қазақстан облысын басқарған Алтай Көлгінов енді Нұр-Сұлтан қаласының әкімі. Жас Астанада жас маман демек, басқарушы корпусты жаңартумен қатар жасарту процесі де басталды. А корпусы деп айрықшалану, жайлы орынға жайғасу. Бұлар бір-біріне синоним бе, әлде антоним бе. Әркімнің айтары әрғилы. Сондықтан президент мемлекеттік басқару жүйесін жетілдіру жөнінде жарлық шығарды. Жемқорлықпен күресті жеке агенттік етіп құрды. Халық мүддесі қарабастан артық. Қасым Жомарт Тоқаев шенеуніктерге кабинеттен шығып, тұрғындармен тұрақты байланыс орнату керегін еске салып, ескертті. Тағы қандай тапсырмалар жүктеп, тағы қандай тағайындаулар жасады. Тілшіміз тарқатады. Бұқараның базынасын тыңдай білу керек. Мемлекет басшысы Ақордада әкім қараларды жиып, оларға осындай тапсырма берді. Қасым Жомарт Тоқаев халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға аймақ басшылары атсалысуға жеттеді. Сондай-ақ жұмыс орындарын құрып, елді еңбекпен қамту керектігін айтты. Араға бір күн салып, елорданың әкімі ауысты. Президент батыс аймақты 3 жылға жуық басқарып келген Алтай Көлгіновті Нұр-Сұлтан қаласының әкімі етіп тағайындады. Осы күні елорданың екпіні күшті. Небәрі 20 жылда еңсе түзеп, кескін келбетін қалыптастыра білді. Өндіріс көлемі 6 триллион теңгеге жуықтады. Қала халқының саны да осы аралықта 3 есеге көбейді. Азаматтардың әл-ауқатын арттыруға баса мән берілетін болады. Жақын күндері тұрғындардың әлеуметтік мәселелерін шешуге бағытталған маңызды құжат қабылданады. Бұл үдерістерден Астанамыз қалыс қалмау керек. Керісінше әлеуметтік мәселелерді шешу ісінде алдыңғы қатарда жүруі қажет. Бас қала болған соң өзге өңірлерден келетіндер көп, бірақ барлығын бірдей қызметпен қамту мүмкін емес. Мемлекет басшысы ең әуелі осы түйткілді шешу керектігін айтты. Қасым Жомарт Тоқаев ол үшін шағын және орта бизнесті дамытқан абзал деді. Надо повысить качество бизнес-среды в городе. Қалада қолайлы бизнес орта қалыптастыру керек. Жастар өз жобаларын жүзеге асыруға мүмкіндік алуы тиіс. Жергілікті билік іскерлермен етене жұмыс істеуі қажет. Бизнес дамыса, қосымша жұмыс орындары құрылады. Екі қолға бір күрек таппай жүргендердің кейбірі енжар екені анық. Олар атаулы әлеуметтік көмекке иек артып, мемлекеттен берілетін жәрдемақыны талғажау етіп қана жүр. Президент бұлай күн көруге болмайды деді. Әр адам еңбек етіп, адал табыс табуға ұмтылуы қажет. Нам нужно четко понимать. Бізге әлеуметтік көмекке шын мұқтаж жандардың кім екенін түсіну керек. Егер еңбек етуге қауқары келмейтіндер болса, оларды мемлекет тарапынан қолдау қажет. Ал қызметке жарамды жандарды жұмыспен қамтуымыз тиіс. Олар берілетін жәрдемақыларды табыс көзі ретінде пайдаланбауы керек. Бас қалада қарақұрым қарашаның қытығына тиетін тағы бір жайт бар. Былтыр күзде құдықтар ашық қалып, бірнеше баланың мерт болғанын ел ұмытпады. Президент мұны масқаралыққа балады. Где проходят саммиты, крупные международные встречи, где мы говорим о том, что это лучший город Евразии, в люках пропадают дети. Что такое? Это позор просто. Нұр-Сұлтан қаласының жаңа әкіміне осындай міндеттер жүктелді. Жас маман артылған сенімді абыроймен ақтауға уәде берді. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, құрметті әріптестер, қадірменді елорда тұрғындары, мен үшін елбасымыз негізін қалаған елорда әкімі болу үлкен абырой және үлкен жауапкершілік. Сондықтан қазір ғана президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы алдымызға қойған барлық міндеттер, яғни азаматтардың тұрмыс сапасын арттыруға әріптестерімізбен бар күш-жігерімізді салатын боламыз. Батыс өңірдің тізгінін енді Ғали Есқалиев ұстайды. Ол бұған дейін Алтай Көлгіновтің орынбасары болған. Маңғаз Маңғыстауға да жаңа басшы келді. Ералы Тоғжановтың орнын Серікбай Тұрымов басты. Биліктегі ауыс-түйіс мұнымен бітпеді. Президент жарлығымен білім және ғылым министрі болып Асхат Аймағамбетов тағайындалды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімов те, президент әкімшілігінің басшысы Бақытжан Сағынтаев та өз орындарында қалды. Ал осыған дейін жемқорларды жеркелеп келген агенттік енді екі бөлек мемлекеттік орган болады. Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен мемлекеттік қызмет істері агенттігін Анар Жайылғанова басқарады, ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің тізгінін Алик Шпекбаев ұстады. Дастан Сейілханұлы, жеті күн.